Бүгін Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті ұлт көшбасшысының кітапханасында профессорлар Бүркітбай Аяған мен Әлима Ауанасованың Нұрсұлтан Назарбаев «Человек у власти» кітабының тұсаукесері өтті. Орыс тіліндегі кітапта тұңғыш рет Қазақстанның болашақ президентінің қалыптасу жолы мен оның әлемдік қауымдастық мойындаған саяси қызметінен мағлұмат беретін еңбек жолы сипатталған. Тарихи өмірбаяндық еңбек әзірге шағын таралыммен жарық көрген. Авторлардың сөзінше, егер оқырман тарапынан сұраныс туындап жатса, тираж саны ұлғайтылатын болады. Екі тарауға бөлдік, әр тарау бірнеше параграфтан тұрады. Сонда біріншісі жаңағы алпауыт мемлекет құлағаннан кейін дедік та Қызыл империядан, ал екіншісі кәдімгі тәуелсіздік жолында, енді қазақша айтқан тәуелсіздік жолында сонда жасалған ол кісінің инициативалары көптеген істер деп айтады. Все остальные книги они написаны как то. Басқа кітаптардан қандай ерекшелігі бар дейтін болсақ, басқа еңбектер көбінесе журналистік көзқараспен, эмоционалды тілде жазылған, ал бұл кітапты тарихшы мамандар жазып шықты. Мұнда тек президенттің өмір жолы ғана емес, мемлекеттік сипаттағы қызықты деректер де қамтылған.